қайтыс болып кетеді, тамақ береді. Сол жерде бар Құран оқу мәселесі, яғни сол жерге президенттерге адамдар ауызша береді. Бару мәселесі қалай болады? Ауылдың ішінде құрылады. Ал енді бұл сұрақты имам болғаныңыз орындырақ болады негізі. Ал енді мынау мен ол жаңағы банкта істейді, сөйтіп ол содан зарплата алады, сол ақшаға тамақ әкеп пісірді, сөйтіп соны мен жесем бола ма дейтін болсақ, біз анау Бақара сүресінде айтқан Бәни Исраил қауымындағы сиыр оқиғасы сияқты болмау керек. Біреу саған ақадал асын берді ме, адал деп же. Оның біз білмейміз ғой ақшасының 100% харамнан келіп атқандығын. Мүмкін оның жаңа халал мына жерде дүкені бар шығар, базарда қала саудасы бар шығар, өзі процент алғанмен. Сондықтан біз именно жаңағы проценттен түскен ақшасынан нан алыпты, ана базардағы халал точкасына ет алыпты, жаңағы ана жердегі халал автобустан түсіп жатқан несіне қамырын жайыпты десек, онда ана қамыры мен етін жейміз де анау проценттен түскен нанын жемей кетеміз. Сондықтан біз оны олай ажырата алмаймыз ғой. Сондықтан да мұсылманның асы халал деп иншалла ниетті дұрыстап ал, егер біз ондай нәрсені іздейтін болсақ, біз де ана банкоматтан ақша жіберіп біреуге ақшамызды алып жатамыз. Ол қайдан келіп атқан ақша, оның бәрін зерттейтін болсақ, біз анау сиыр оқиғасы секілді жаңағы ақ сиыр ма, қандай сиыр, ол жегілген ба, жегілмеген емес пе, семіз ба, арық па деген сияқты, сой дегенде соя салу керек еді деген сықылды. Сондықтан бұл Бәни Исраил қауымының жаңағы несін жасамаңыз. Әрине, егер бәрі қады алалдан болып атқан болса, нұр үстіне нұр болар еді. Біздің де мұсылмандардың бүгін шектеуіне, осындай бір халге душар болуы сол дұрыс халал асты жемеуінде болып отыр. Сағид ибн Абу Уаққас пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам нағашысы, исламда алғашқы мерген атанған, дұшпанға оқ атқан адам Сағид ибн Уаққас. Али радиаллаху анху балалардан бірінші, жастардан ислам қабылдаған адам болса, ең бірінші Алла жолында дұшпанға қарап тұрып оқ атқан адам ол Сағид ибн Уаққас. Сондықтан пайғамбарымыз оның атқан оғы мертке, яғни мүлт кетпесін, яғни құралайды көзге атқан мерген болған адам. Сол айтқан екен: "О Алланың елшісі, мен дұғам қабыл болу үшін не істеймін?" дегенде атып тағамақ деген. Бірақ ауызсыз намаз оқу, ораза ұста деген жоқ пайғамбар. Тақва бол деген жоқ. Не деді? Тамағың таза болсын деген. Тамақтың тазалығында тақвалық жатыр, бүкіл құлшылық жатыр. Көрдіңіздер ме? Сондықтан асқазанына қарам түскен адам қарам ойлай бастайды. Ал мысалы анау арақ қарам ғой. Сол арақ ішіпаған адамның ақылды болып кеткенін көрдіңіздер ме? Істейтінің бәрі қарам ойлар уже. Ал енді мынау халал ас ішкен адам халал ойлай бастайды, мейірімі ояна бастайды, кешірімді бола бастайды, жүрегі жұмсақ бола бастайды. Көрдіңіздер ме? Сондықтан иншалла халал аспен тамақтануымызды Алла баршамызға нәсіп